Қанішер перғауынның жаңа туған сәбилерді өлтіруі. Өткен видеоларда Яқуб пен баласы Юсуфтың оқиғаларын айтқан болатынбыз. Яқубтың 12 баласы болады. Оның ішінде Юсуф Биньяминдер бар. Сол 12 баласынан 12 рулы ел тарайды. Немерелері, шөберелері, шөпшектер, неменелері сөйтіп бірнеше ұрпақтар өткеннен кейін перғауын түс көреді. Түсінде бір сәби Исраил қауымынан шыққан. Исраил қауымы деген Яқубтың ұрпақтары ғой. Перғауын шошып оянып, ол түсін уәзірлеріне, жақындарына айта бастайды. Уәзірлері жортып, сіздің тағыңызды талқандайтын Исраил қауымынан бір бала туылады дейді. Енді не істеймін дегенде, жаңа туған ұлдарын өлтіріп отырыңыз дейді. Сөйтіп перғауын приказ беріп, жаңа туған сәбилерді тексеріп, ұлдарын өлтіре бастайды. Және де Исраил қауымынан қандай да бір адамның жері, мүлкі, бір байлығы болатын болса, сол лауазынан, байлығынан, мүлкінен айырып отырды. Былайынша айтқанда перғауын Исраил қауымын құлдарға айналдырды. Осылай бірнеше жыл жалғаса береді. Сөйтіп бір уәзір перғауынға келіп, перғауын бұлай жалғаса берсе, болашақта бізге құл болатын адамдар қалмайды. Енді не істейміз дегенде, давай былай қылайық. Біз бір жыл ұлдарын өлтіріп отырайық, келесі жылы аман қалдырайық. Бір жыл өлтіріп отырайық, келесі жылы аман қалдырайық. Не істерлерін білмей, әйтеуір бір ана өлтіретін жылға түсіп қалатын шығар менің түсімдегі адам деп, бір жыл өлтіріп, бір жыл аман қалдырып отырады. Сөйтіп аман қалдыратын жылы Мұса пайғамбардың ағасы Харун туылады, өлтіретін жылы Мұса пайғамбар туылады. Анасы Мұсаны дүниеге әкеле салып, қолын алып өзеннің жағасына барады. Менің көзімше өлтірмей ақ қойсын, бұны сандыққа салып өзенге ағызып жіберейін дейді. Аман қалар деген үмітпен. Сөйтіп сандыққа салып өзенге ағызып жібереді. Анасы қатты уайымдап Мұсаның әпкесіне сандықтың артынан аңдышы, қай жаққа барады екен дейді. Әпкесі бірден аңдып, Мұсаның сандығы перғауынның сарайына кіргенін көреді. Сарайда оны бірінші болып перғауынның әйелі Әсия анамыз көреді. Көре салып, ішінде не бар екен деп ашуды бұйырады. Ашса, ішінде сәби жатыр. Әсия анамыздың перғауыннан баласы жоқ еді. Бірден қолына ұстап перғауынның алдына барды. Сөйтіп перғауынға барып мән жағдайды түсіндіреді. Не қыласың ол балам деген перғауынның сұрағына, мен өзіме бала қыламын, балам жоқ қой дейді. Әсия анамыз перғауынның сүйікті әйелі еді. Оған рұқсатын берді. Қараңызшы, байғұс перғауын ана баладан күдіктеніп тұрған жоқ қой. Сөйтіп Әсия анамыз баланы өзіне қалдырды. Біраз уақыт өткен соң баланың қарны ашып жылай бастайды. Әсия анамыз баласы бар емізулі аналарды сарайға шақырады. Бірақ Құранда Алла Тағала біз оған емізетін әйелдерді харам еттік дейді. Мұса ешқайсының омырауын алмай қояды. Ешқайсынан ембей қатты жылай бастайды. Шарасызданып Әсия анамыз не істеймін деп жатқанда бұл әңгіме Мұсаның әпкесіне жетеді. Мұсаның әпкесі дереу сарайға келіп, мен бір әйелді білемін, сол мүмкін емізе алатын шығар дейді. Онда шақыр дейді. Біраз уақыттан соң Мұсаның өз анасы сарайға келіп, Мұсаны қолына алған кезде Мұса риза болып анасына жармасып, омырауынан сүт еме бастайды. Қараңызшы, Алла Тағала Мұса пайғамбарға өз анасының сүтін емгізу үшін басқа әйелдердің сүтін емгізбей қойды. Сөйтіп Әсия анамыз, сен баланы үйіңе алып кетіп сол жақта емізе бер дейді. Мұса пайғамбар перғауынның сарайында тәрбиеленгенмен өзінің анасына барып сүтін еміп тұрды. Бұл оқиғадан біз не түсінеміз? Перғауын түс көрмей тұрып, мен құдаймын деп шектен шығып жүрген. Сөйтіп түс көріп, бір бала тағын талқандайды деген соң жаңа туған ұл сәбилердің барлығын қыра бастады. Бірақ перғауынның тағын талқандайтын сәби перғауынның өз сарайында тәрбиеленіп, өз қолынан тамақ жеп өсіп жатқанын перғауын білген жоқ. Сондықтан да біз өмірде қасарысып, тәубе етпей, үлкен күнәлер жасай беретін болсақ, қалай қашсақ та, не істесек те Алланың азабы қаһары келіп қалады. Себебі Алланың сценарийі өзгеше құрылады.